автор Сергей Коржа. Санат денсаулық сақтау. Дереккөз Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің блог-платформасы. Құрметті министр, ережеге сәйкес, меншік түріне қарамастан жұмыс беруші өз қаражаты есебінен жұмысшылардың уақытлы медициналық тексерістен өтуін қамтамасыз етеді. Жұмыс беруші әкімшілік қызметкерлерінің жыл сайынғы медициналық тексерісіне қаржы бөлуі керек пе? Құрметті Сергей, Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің міндетті медициналық тексеруді өткізу қағидаларын бекіту туралы бұйрығына енген өзгерістерге сәйкес, есепші, күзетші, аула сыпырушы, еден жуушы сияқты әкімшілік шаруашылық бөлімінің мамандары халықтың декреттелген тобына жатпайды. Сондықтан белгілі бір өнім өндірісіне араласпайтын және тікелей қызмет көрсетпейтін әкімшілік қызметкерлерін міндетті медициналық тексерістерден босатуға болады. Кезгелген салаға келген кісі жұмысқа орналасу алдында міндетті түрде медициналық тексеруден өту керек. Әр саланың өзінің талаптары бар. Мысалы, жаңағы жұмысқа кісі орналасқаннан кейін оның мерзімді уақыт түрде өзінің медициналық тексеруден өту керек. Ол мысалы, денсаулық саласында жұмыс істейтін кісілер әр 6 ай сайын міндетті түрде тексеруден өтеді. Білім беру саласында кісілер жыл сайын тексеруден өтеді. Беру саласында кісілер тамақпен міндетті түрде жұмыс істейтін кісілер олар міндетті түрде 6 ай сайын мерзімді медициналық тексеруден өту керек. Ол санитарлық эпидемиологиялық заңдарға байланысты өзінің қағидалары бар.